Біз Қызыл автобус акциясымен Түркістан облысына келдік. Бірнеше елді мекенді аралап, халықпен кездесіп жатырмыз. Ең таңғалдыратын мәселе интернет жоқ, байланыс жоқ. Баламда барлық үш, неге интернет жоқ? Ана ненің қораның төбесінде отырып, баламның аяғы шығып кетіп, қыстың күні сырғанап жатыр. Туысқанмен сөйлесу үшін көшеге шығамыз. Антенна ұстамайды. Қаяқтан дамыған ол? Мен жедел түрде Бағдат Мусин мырзаға звондадым, министрге, осы мәселені көтеріп. Оған рахмет, ол да жедел маған звондап, бұл мәселені біз тез арада шешеміз деп айтты. Сәттілік, Бағдат Батырбекұлы. Интернет шешілу керек, халық әрқашан байланыста болу керек.